кезде доп қуып, асыр салып ойнаушы едік. Қазір бойда қуат жоқ па, әлде уақыт жоқ па, бұның барлығы сирек кетті. Дегенмен 60 жастан асқан ақсақал атамыз әлі де күшім бар, жастармен жарыса жасыл алаңда ойнаймын дейді. Қазір бұл атамызбен сіздерді таныстыратын болам. Мұратбек Сайлауұлы 20 жасынан бері спортпен шұғылданады. Әлі күнге дейін теңбіл допты ұршықша ереді. Қария әуесқой футболшыларға арналған додаларға жиі қатысып келеді. Ол кездерде енді жастық шақ қой, енді қайткен күнде де албыртшақ, қызуқандылық, өзіңді көрсету, өзіңмен жұмыс істеу, жаңағы нелеріміз, өзіміздің өнерімізді көрсету жағынан кішкене оқу жаттығуларына көбірек қатысып, сол 22-23 жаста келген. Кейіпкеріміздің көп уақыты жасыл алаңда өтеді. Мақсаты балалардың спортқа деген қызығушылығын арттыру. Бірге доп тебетін жастар Мұратбек атаға қарап күш жігер аламыз дейді. Ойын кезінде Мұратбек аға бізге өз білгенін үйретеді. Қателескен жағдайда көмектеседі. Ең алғаш ол кісіні достарыммен футбол алаңында көрдім. Назарым бірден ауды, ойынды тамашалауға келді деп ойладым. Ағаның жасыл алаңдағы шеберлігін көргенде таң қалдым. Айналасына футболшы ақсақал атымен танылған Мұратбек Әріпов мұнымен тоқтамайды. Ол басқа да командалық ойындарда меңгеруді жоспарлап отыр.